Хайырлы кеш НТР каналында жаңалықтар тапшыруы студияда Альбина Валиева бүгінгі шығарылышының топ темалары. Кім құйыдан ола, кім шешмеден ташым. Жұмға күніне, жұмғадан көткәш жуармын деп ертебіленіп тұтырып еткен едім. Түзушілер бестесіндегі бірнеше урамда су жоқ. Бір елға қадар ерігінен мәхрум ителу яны. 44 ешлік ирод елған машина ерту тонықлығы білен тұтылған. Ватанға тоғырылық үрнеге. 7 кішіден тұрған түркім контракт бойынша қызмет итерге кетті. Геройлар ұнатылмай. Герой есімі юққағына берілмей, көрсеткен шілер үшін берілі. Түбен Камыда Никита Каймановны іске алдылар. Түбен Камы шәһәрінің бүгінгі езін бұлдырған архитектор. Олдан ұйлап берген идеялеріне қазға түшіре башлау. Фұрсат топшыруы герои Фирдеус Ханов. Салқыны да, қойнары да юқ түзушілер бестесінде ешеушілер 5-ші тәуліклерін сусыз интегелер себебі коммуналь авария. Тек ремонт ішлерін хоманда ясаушы юқ дейлер олар. Біздің түшілі түркім әлігі мәселеге ошықлы кіртірге тұрышты. Жұмға күніне, жұмғадан көткәш жуармын дейп ертебіленіп тұтырып еткен едім жұмға намазына. Мене 4 сутки артық бұкірлер өтіріп кетіп тұралар, су кетелер. Ни кіреу болмай, ни башқа ішке тұтынам деме деп зорлана хужа бекен. Фатима Ғабидулина ешеген юртта су узған отнадан йоқ. Қойнары да сол қынада. Яры елі құрыйы бар деп тұнышландыра өзін хатын қыз. Кірдей олмейбіз, үзірдей ұн олмейбіз. Күйе суы, әчәрге яры күйе суы біз бар. Күп кішінің күйе суы да йоқ. Мәне күрші қатынының біздің ұртақ үйме. Аларының нелері күйе сулары бітті. Аларының жоқ сулары. Міне нешік те есерге, анда әбілеріне қочып-қочып кеттілер. Біз шул кейі суы білен тұрабыз. Фатима Ғабидулина түсішілер бестесінде 18-ші елін яшы. Дұрыс, су білен тұтқарлықлар маңа қадарда болған. Ең көбі бір күнге сөндірелер едеді қатын қыз бойылы 5-ші тәулік кеткен. Разговаривая с водоканалом. Водоканалда хабар итулерин шештирсизликлерни 1 октябрга кадар битирге вагъда эттилер. Хазир күтөбүз, коммуналь авария башка участокта да болган иде. Анысында да ишлер эле битмеди. Аннары бизге килебиз дедилер. Турбат ишли ушраклары түрлү урамдарда ой сайын болуп турат. Түзүүчүлөр бистеси жирли узидере рейси. Су мәселесін келесі елді қар итерге планнаштыралар. Хазір турбаларыны толысынша алыштыру мүмкінлігі турында фикір алышу бара. Есімлікте 4 урам. Яқты, Грушылы, Узек, Бақша. Гүлия Нигматуллина, Анжелика Степанова, Рафаэль Рақипов, НТР жаңалықтары. Ялған машина юрту тонықлығы білен тұтылған ЮХИДИ қызметкерлері 44 ешлік иротны Химиклар проспектындағы 57-ші ерт янында тұқтатқан. Шофер правасын көрсеткеннен соң инспекторларының оның ішін болуына шик туа, текшіру өткерелер. Документ ясалма болып шыға. Үстеуіне автомобильшінің маңа қадар транспорт білен есері халде идере иткен ішін машина юрту хоқуқынан мәхрум ителгені ошықлана. Әлігі үшірақ бойынша текшіру бара, иротқа закон бойынша жоу берге туры келешек. 7 кішіден тұрған түркім контракт бойынша қызмет етерге кетті. Оларыны туғаннары, яқынары, дуслары зотты. Ер-егетлер хова-десан ғаскерлері подразделенелерінде қызмет етешек. Шул есептен мақсус харби операцияда қатнашашақлар. Солдаттарға үгіт нәсихат сөзлері білен харби комиссар, дин уәкілері, соғысшы туғанлық ветеранлары мүрежағат етті. Шунысында белгілеп өтерге керек, митинг уақытында бір харбинің ұлы туған. Түбен Кама поликлиникаларында ОРВИ симптомлары болған болыларына дежур табиблар қабыл ете башлады. Себебі кескін респиратор вируслы инфекциялар білен ауырушылар саны орту білен бейлі. Балада еткіру, тамақ ауырту, температура көтерілу көбек ауыр белгілер болса, табибны үйге шақыртырға кеңеш етілі. Телефон номерлары экранда көрсетілген. Әгерде еғышлы ауырлар симптомлары болған болыны поликлиникаға олы барға ұйласағыз, дежур табибқа мүрежағат етігіз. Пациентларны ертеңгі 8-ден кешкі 7-ге қадар қабыл етелер.
Сіздің дәселер еңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шолтыратығыз, язығыз келігіз біздің WhatsApp номері 8917-9076-077. Түбен қамы халқы өзінің қоқарманларын ұнытмай 15-ші мектеп янындағы мейден шықты, Никита Кайманов естелігіне бағышланған шара ауызды. 24 сентябр күні Советлар Союзы героина 16 еш тулған болыр еді. Яқташы бізні құрметлерге оқушылар, микрорайон халқы, соғыш харекеті ветеранары келді. Бұл хақта толырақ келесі видеозмада. Бинокль, фляжка, соғыш күнделігі Никита Каймановның шәхсей бірлері. Экспонатлар 9-ші мектеп музейінде қадірлеп соқлана. Советлар Союзы героинның туына 16 йыл тулу оңайынан ошы хауада көргәзме тәғдім етілді. Герой есімі юққағына берілмей, көрсеткеншілер үшін берілі. Соғышта да, қызметте де. Өзіміздің геройларын бір уақытта ұмытмасқа, оларын еске түсіріп тұруға, әр уақытта бұл яшылар шын тәрбиені алып тұрсанары, біздің ұлы поколениялар көрсеткеншілеріне башқарғанда. Кайман Фурамы бейрәмі 15-ші мектеп янындағы мейдан шықта ұзды. Бұл енді матур традиция. Біреулер автоматыны сөтіп жиюда қатнашты, екіншілері нефтехимик ізләну отряды олып қайтқан экспонатлар білян танышты, башқалары солдат бұтқасы білян сыйланды, концерт қорады. Жиу алып келген балтанын, ескәтші, гүлтішлерге әкірі, әті қайтқан емеш солдаттан, яуыз дұшынан аш үлібін шәшіп. Келмесін тек илья қабаттан. Хәрбір өз білген өте Советлар Союзы геройы Никита Фадеевич Кайманов. Үзінің батырлықтары білен зор ұңышларға ерішкен. Шушы туып үскен Прости ауылынан шыққан. Бұадегін әбір ауыл дегеті, мен әшіндей дәрежелерге жүкен, хәм шул Никита Фадеевич Каймановның хәрділіні ұдырабыз туған күнін. Туған күнін ұдырабыз деп әйті бұл біктіріз болмасы, енді біз оны іске алабыз. Шушы бәйрәмге біздің бүгін бік күп қонақлар келділер. Советлар Союзы героин іске алырға оқушылар, микрорайон халқы Түбянкам мэрі орын басары келді. Марина Камелина әйтуінші, өсіп келуші бұңға Никита Каймановның кім болу тұрында сүйлерге, яқташыбызны білерге, құрметлерге хам ұнытмасқа мүхим. Яңалықлардан соң фырсат топшыруын қарарға тәғзим етебіз. Бүгінгі шығарылыш Хановлар ғойлесіне бағышлана. Түбенкамның мақтаулы ғырждайнені Фирдәуіз Ғойныджан ұлының үшлері шағырдашларге яқшы таныш. Ол Түбенкамда 40 елдан артық архитектор болып үшлі, 70-ліп объект авторы. Бұлар хайкелеріні хәм жәмағат кенгіліклерін есепке олмағанда. Ерішкен оңышлары бих есап. Бұйыл Ғабдулла Тоқай есіміндегі дәулет лауреаты есімі берілі. Өзімен сондай бір көңілге сіңген қалетім бар. Ол ғымыр бұй ешқылай болды ол. Олдан ұйлап берген идейлеріні қазға түшіре башлау, макетті әне есау, әм аларыны еллар бұй үсті-үсті артыр-артыра яқшы-яққа өйгәту ішінде отыру. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрмей қалсағыз, бізнің топшыру кешкі 11-де, хамертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі. Шығаралышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылы бара. Бүгінгі әмнашулар кешілеріңіз көңілі хәм файдалы болсын.